Обзон представляет. Сәлеметсіздер ме? Сіз Музон телеарнасынан Айлита Жапсарбаева мен аудит мектебі жобасын көріп отырсыз. Бұл шығарылымда мен жалпыға бірде декларация тақырыбы бойынша ең өзекті тақырыптың бірі мүлік мәселесін айтатын боламын. Жіберіп алмаңыз. Айналымдағы қолма-қол ақшаның көлемі аз екенін ескере отырып, декларациялау кезінде әрбір азамат 34,5 миллион теңгеден аспайтын соммада қолма-қол ақшаны көрсетуге құқылы. Қымбат тастар, металдар, зергерлік бұйымдар, өнер туындылары, антиквариат – бұл картиналар, хиромандар, қымбат суреттер болуы мүмкін. Декларациялау кезінде 2020 жылғы 31 желтоқсандағы жағдай бойынша тәуелсіз сарапшының бағалауы міндетті. Сондай ақ, сізде құны 4 миллион теңге тұратын диван немесе люстра болса да, оны бағалап, декларацияда көрсеткен дұрыс. Не үшін? Егер сіздің жылдық табысыңыз 6 миллион теңге болып тұрып, сіз 20 миллион теңгеге автокөлік сатып алсаңыз, кейін сол айырмашылықты салық органдарына түсіндіре алатын боласыз. Себебі, мүмкін сіз алдында жариялап қойған басқа мүлкіңізді сатып жіберген боларсыз. Атап өтейін, құны 1000 аек-тен асатын басқа мүлікті көрсету міндетті шарт емес. Ол төлеушінің қалауы бойынша жарияланады, бірақ сарапшылар мұны көрсетуді дұрыс санайды. 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап декларацияны жанды тұлғалардың басшылары мен құрылтайшылары, дара кәсіпкерлер, сондай-ақ олардың жұбайлары тапсырады. Жеке кәсіпкер қара тізімге ілікті деп елестетейік. Ол декларация тапсыруы керек па? Иә, декларацияны барлық тіркелген жеке кәсіпкерлер тапсырады. Оның ішіне жұмыс жасап жүрген, әрекет етпейтін, әлде уақытша тоқтатылған жеке кәсіпкерлік кіреді. Егер жеке кәсіпкерлікке тіркеліп тұрса, және жабылмаған болса, ол 250-ші нысанды тапсыруы керек. Егер жеке кәсіпкер 2024 жылы ашылған болса, онда ол 250-ші нысан бойынша декларацияны 2024 жылы емес, 2025 жылы тапсырады. Сондай-ақ, сіз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы болсаңыз да декларация тапсырасыз. Сіздің жұбайыңыз да тапсырады. Ал 250 нысан бойынша декларацияны түзетуге 3 жыл беріледі. Кіріс декларациясын тапсырғаннан кейін, келесі жылдан бастап жыл сайын 270 нысандағы кіріс пен мүлік туралы декларацияны тапсырып отыру керек. Мобильді аударымдар тексерілетін болады. 3 ай қатарынан әртүрлі жіберушілерден айына 100 және одан да көп аударым алған жеке кәсіпкерлер тексеруден өтеді. Сондықтан барлық төлемдерді заңды түрде төлем карталары, QR арқылы, фискалды чек беру арқылы қолма-қол ақшамен жүргізген дұрыс. Декларацияны тапсырмағанда, немесе мәліметтерді толық бермегенде, кәсіпкерге алғашқы ретінде тек ескерту жіберіледі. Ал жағдай қайталанатын болса, мынадай айыппұлдар салынады. Кіріс декларацияда мүлкіңізді көрсетуден қорықпаңыз. Тіпті ол шетелде болса да, мемлекет оның қайдан келгенін сұрамайды. Бірақ егер активтеріңіз кіріс декларацияны тапсырғаннан кейін пайда болса, онда сұрақтар туындауы мүмкін. Және ақшаның сізде қайдан пайда болғанын түсіндіру немесе дәлелдеу қажет болады. Сұрақтарыңыз болса, маған хабарласыңыз. Мен сіздің бизнестегі қаражатыңызды реттеуге көмектесемін. Бүгінге осы. Бір аптадан кейін Айлита Жапсарбаева мен аудит мектебі жобасын көріңіз. Мен сізге одан да пайдалы ақпарат айтатын боламын. Музон телеарнасында кездескенше. Аман сау болыңыздар!